Әлеуметтік бағдары бар қоғам әлеуетті. Қазақстанның іскерлік ортасы мен әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Қазақстан Ресейге 13 миллиард текше метрге жуық газ экспорттауға келісті. Ауқымды мөлшердегі көгілдір отынды Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы өндіріп, шетелдік нарыққа ұсынбақ. Ресми мәліметтерге жүгінсек, келісілген газ осы жылдан бастап жіберіледі. Ал қазір кәсіпорындар арасында ұзақ мерзімді ынтымақтастықты сақтау бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Жалпы ел нарығының көгілдір отынға деген сұранысы өтелген. Енді отандық компания үшін Ресейге өнім экспорттаудың маңызы арта түсті. Оның үстіне былтыр Қазақстанда шикі мұнай мен табиғи газ өндіру 1,7% құрады. Қазақстан теңіз мұнайының 15% ішкі нарыққа бағыттауы мүмкін. Бұл жұмыс отандық зауыттарда көмірсутегі шикізатына деген тапшылық туындаған жағдайда жүзеге асады. Ішкі нарыққа мұнайды жеткізу өнімді бөлісу туралы келісімде қарастырылған. Мемлекет ішкі тапшылық орын алған жағдайда қажеттілікті қанағаттандыру үшін мердігерден мұнайдың 15%-на дейінгі көлемін алуға құқылы. Қазіргі уақытта теңіз кен орнында 27 миллион тонна жеңіл мұнай өндірілуде. Былтыр онда 3-ші буын зауытының құрылысы басталды. Бұл жұмыс аяқталған соң теңіздегі мұнай өндірісі жылына 37 миллион тоннаға жететін болады. Отандық мұнай өңдеу зауыттарында шикізатқа деген тапшылықтың болмауына байланысты теңіздің барлық мұнайы экспортқа жіберіледі делінген энергетика министрлігі ұсынған баспасөз хабарламада. Қызылорда облысының өңдеу өнеркәсібінде соңғы 3 жылдан бері тұрақты өсім байқалады. Есепті кезеңде бұл салада өндірілген өнім көлемі 15%-ға артып, 317 миллиард теңгені құраған. Ал жалпы өнеркәсіптік үлесі 18,1%-ға жетіп, көрсеткіш бойынша облыс республикада 2-ші орынға шықты. Айта кетейік, аймақтағы пайдалы қазбаларды барлау немесе өндірумен 49 жер қойнауын пайдаланушы жұмыс істейді. Сондықтан мұнай және уран саласындағы компаниялар облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына 2,6 миллиард теңгеден астам қаржы бөлген. Оған қоса былтыр аймақтың негізгі капиталына салынған инвестиция көлемі 215,3 миллиард теңгені құрап, нақты көлем индексі 86,9%-ға жетті. Табысты адам өзін жоғары бағалайды. Бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.